Адам баласы Алла тағаланың разылығына қалай да болса жетем деп мақсат қойса, ол адамның сол ниетіне сай айналасында мүмкіндіктер туа бастайды. Имам Абу Даудқа қатысты мынандай бір оқиға риуаят етіледі. Абу Дауд әйгілі ғалым, хадистер жинағының авторы. Бірде Абу Дауд кеменің ішінде жүзіп бара жатады. Сол кезде жағадағы бір адамның түшкіргенін естиді. Түшкірген кісі «Әлхамдулилля» дейді. Түшкірген адам айтарлықтай алыста болған. Бастарыңыздан өткен болар. Теңіздің немесе көлдің жағасында болғаныңызда, көлдің арғы басындағы адамның түшкіргенін немесе сөйлегенін естіген боларсыз. Өйткені арада бос кеңістік бар. Сонымен шүкіріп «Әлхамдулилля» деген кісі алыста тұр. Имам Абу Дауд кеменің ішіндегі қайықтардың бірін жалға алып, кемеден бөлініп, түшкірген алыстағы адамға қайықпен жақындап келіп, «Ярхамукалла» дейді. Бұл ғұлама білгеніне амал ету арқылы сауапқа ұмтылған еді. Түшкірген адам «Әлхамдулилля» десе, оған «Ярхамукалла», Алла сені мейіріміне бөлесін деп айтуымыз керек. Сөйтіп, имам жаңағы кісіге жауап беру үшін бір дирхам төлеп, қайықты жалға алған болатын. Қайықпен барып келгеннен кейін кемедегі адамдар одан неге олай істедің деп сұрайды. Сонда, тыңдаңдар, түшкірген адам Алланың алдында дұғасы қабыл болатындардан болуы мүмкін, дейді. Сол түні Ибн Аби Джамроның Шархул Мухтасарында келеді. Сол түні адамдар ұйықтап жатқан кездерінде бір дауыс естиді. «Уа кемедегі адамдар, сөзсіз Абу Дауд Алладан жәннатты бір дирхамға сатып алды. Сөзсіз Абу Дауд Алладан жәннатты бір дирхамға сатып алды». Адам өзін әрбір жақсы амалды істеуге дағдылағандықтан, жақсы амал жасау оның болмысына айналған, жақсы адамға айналған. Сіздің жасаған жақсы амалыңыздың қайсысы сізді жәннатқа жетелейтінін білмейсіз. Шөлдеген итке су берген әйел, сол амалы оны жәннатқа апаратынын білмеген. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бір адам жолдан зиянды затты алып тастағаны үшін жәннатта серуендеп жүргенін көрдім деген. Өзгелердің елемейтін нәрселеріне, айналаңыздағы сауапты амалдарға сіз зер салып жүруіңіз керек. Егер рухани тұрғыдан жоғарыласаңыз, сіз айналаңыздағыларға назар салып жүресіз. Жақсылық жасауға мүмкіндік бола қалса, бірден ұмтылатын боласыз. Себебі, сол бір кішігірім, жеңіл санаған жақсы амалыңызды Алла тағала қабыл алып, сол амалыңыз арқылы жәннатқа кіруіңіз мүмкін. Алла тағала баршамызға фирдаус жәннатын нәсіп етсін. Әмин.